Яғни кеш үйленген жігіттерде отбасылық өмірде қандай физиологиялық денсаулыққа байланысты қиындықтар туындауы мүмкін? Өз маман ретінде айтып кетіңізші. Кеш үйленген кезде ол физиология бойынша еркек 18 жаста уже половозрелый возраст дейді да, 18 емес, 16 жасында негізі бұрын айтып шеді ғой. 13 жаста отау иесі деген сияқты. Бірақ енді қазір бізде 18 жастан кейін ғана рұқсат етіледі ғой үйленуге, жаңағы неге официально, документально. Сол үшін 18 жастан деп есептесек, 18 жастан бастап еркек уже жыныстық қатынасқа қабілетті деген сөз. Значит, ол тұрақты жыныстық қатынасқа негізі түсіп отыру керек деген сөз. Егер ол жаңағы организмнің әр ағзаның өзінің физиологиясы, адамдар жұп болып жаралғанда үйлену керек, әйел мен күйеумен болып жаралған жалғыз тек қана Аллаға тән дейді ғой. Сол үшін адам половозрелый возрастқа келген кезде, половозрелый возрастқа жеткен кезде адам үйленуге, ертерек үйленуге тырысу керек. Егер ертерек үйленбесе не болады? Ертерек үйленбесе ол өзінің физиологиялық тестостерон деген гормон, ол өзінің физиологиясын атқарғысы келеді. Еркекте өкінішке орай, техникалық бір ақауларға байланысты скайп үзілді. Яғни ер азамат 18 жасқа келгеннен кейін, 18 жасқан кезде жыныстық жетілу басталады, дамиды. Сол сәттен бастап тестостерон гормоны дұрыс өңделуі үшін және алдағы уақытта денсаулық тұрғысынан, яғни обмен веществ деп айтады, соның бәрі дұрыс болу үшін ерте уақытылы үйлену керек. Иә, жақсы. Негізінде айтамын да. Ерлігімізді қосылыпты бізде, қосылыпты. Ереке, айта беріңіз. Жалғастырсаңыз болады. Сол ерте үйленбеген кезде, мынау тестостерон деген гормон өзінің жұмысын жасайды. Еркек, ол өзінің жаңа қарама қарсы полға деген қызығушылығы, ол үйленбей қойған кезде тоқтап қалмайды, ол қызығушылығы постоянно болып тұрады. Сол үшін еркектер не істейді? Ол басқа қыздарға барады, кездейсоқ қатынастар жасайды. Сол арқылы өздеріне жыныстық жолдар арқылы берілетін инфекциялар жұқтырады. Ол инфекциялар сосын еркектегі бедеулікке алып келуі мүмкін, инфекционды простатитке алып келуі мүмкін. Немесе еркек или солай өзін қанағаттандырады, қыздарға бару арқылы, кездейсоқ қатынастар жасау арқылы, немесе ол мастурбация жасау арқылы өзін қанағаттандырады. Тестостерон деген гормон ол тыныштық бермейді еркекке, өзін қанағаттандырмай қоймайды. Сол үшін еркек егер үйленбей жүретін болса, 20-25-30-35 жасқа жүретін болса, или ол өз-өзін мастурбация арқылы қанағаттандырып жатыр, или ол кездейсоқ қатынастарға барып өз-өзін қанағаттандырып жатыр деген сөз. Екеуі де зиян, мастурбация да зиян, кездейсоқ қатынасқа бару да біріншіден үлкен күнә, екіншіден жыныстық жолдар арқылы берілетін инфекциялардың қазір түрі өте көп жұқтырып жатыр. Соның салдарынан қазіргі біздің жастарымыз экоға жүгініп жатқан себептері көп көріп жатырмыз қазіргі кезде. Жақсы.